Сәлем қыздар, біз қазір шоколадный торт дайындайтын боламыз. Бізге ұн, какао, разрыхлитель, шекер, уксус, сода, сүт, сұйық май және де жұмыртқа қажет болады. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға жұмыртқамызды саламыз. Үстіне шекерімізді салып, енді осы екеуін жақсылап миксерлеп аламыз. Өте дәмді, ерекше дәм беретін сочный бисквит. Мінекей біз араластырып болдық. Енді үстіне сұйық май, сүтімізді құйып, бір араластырып аламыз. Мінекей қыздар, бір араластырып алдық. Енді үстіне ұн, сода, какао, разрыхлитель барлығын салып, миксердің ең төменгі скоростынан бастаймыз. Ұндарыңыз шашылып кетпеу үшін. Және де ақырындап скоростты көбейтіп отырамыз. Біркелкі масса болуы қажет, арасында ұндарыңыз қалып қоймасын. Мінекей қыздар, араластырып болдық. Енді осыған бір шай қасық уксусымызды құйып, лопаткамның көмегімен араластыратын боламыз. Ішінде сода болғандықтан уксус қосамыз. Мінекей қыздар, осылай лопатканың көмегімен уксусымызды астан үстіне қарай жақсылап толығымен араластырып аламыз. Мінекей қыздар, араластырып болдық. Енді осыны 24 не болмаса 23 диаметрлі формамызға қойып аламыз. Пештеріңізді алдын ала қыздырып дайындап қойыңыздар, сонда бисквиттеріңіз әдемі көтерілетін болады. 180 градуста шамамен 30-35 минуттай пісіріп аламыз. Бисквиттіңіздің піскен-піспегенін шпажканың не болмаса зубочистканың көмегі арқылы білсеңіз болады. Егер шпажкаңыз құрғақ болып шықса, онда бисквит дайын деген сөз. Ал егер бисквит жағылып шықса, шпажкаға онда дайын емес деген сөз. Енді бисквитіміз пісемін дегенше кремімізді дайындаймыз. Ең бірінші біз 70 грамм шоколад және осының үстіне 60 грамм сливкиімізді құйып, микроволновкада ертіп аламыз. Тез-тез алып араластырып тұрыңыздар. Ергеннен соң жақсылап біркелкі масса болғанша араластырып 30 минутқа холодильникке қойып қоямыз. Енді 200 грамм сметанамыздың үстіне жаңағы дайындап қойған шоколадымызды, ертіп алған шоколадымызды қосамыз. 30 минут тұрды холодильникте. Осыны біркелкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Мінекей араластырып болдық. Келесі 90 грамм шекеріміздің үстіне 270 грамм сливкиімізді құйып, миксерлеп аламыз. Кремнің дәмі мороженое сияқты болады, өте дәмді болады. Мінекей біздің креміміз қойыланып жатыр. Біздің креміміз дайын қыздар. Енді осының үстіне сметана шоколад массамызды екі бөліп, салып біркелкі масса болғанша араластырамыз. Мінекей бірінші бөлігін салдық. Енді осыны жақсылап араластыратын боламыз. Барлығын бірдей салып жібермеңіз.
сливкеңіз басылып қалады. Мінекей екінші қалған бөлігін салып және араластырамыз. Біркелкі масса болуы керек. Мінекей қыздар, біздің креміміз дайын. Енді тортымызды жинайтын боламыз. Подложкамызге аздап кремімізді жағып, коржымызды орналастырамыз. Кремді коржығымыз жылжып кетпеу үшін жағамыз. Торттарыңыз тегіс болу үшін осындай кальцияда жинасаңыздар болады. Мен әрдайым осы кальциямен жинаймын. Торттарыңыз теп-тегіс болып шығады. Енді үстіне кремімізді салып орналастырамыз. Келесі және коржымызды салып крем жағып тегістеп шығамыз. Мінекей қыздар, тортымызды жинап болдық. Енді бетін пленкамен жауып, холодильникке 5-6 сағатқа қойып аламыз. Егер де асығыс болсаңыз, 3-4 сағатқа қойсаңыздар да болады. Енді сыртына обтяжка дайындайтын боламыз. Ең бірінші 120 грамм шекер мен 120 грамм креметтені біркелкі масса болғанша миксерлеп аламыз. Содан соң 400 грамм сливкемізді құйып, қоюланғанша миксерлейміз. Бірінші шекер мен креметтен миксерлеп алғанымыз, онда креміміз сонда іртік-іртік болып қалмайды. Көп миксерлеп те жібермеңіздер, кремдеріңіз іріп кетпесін. Енді тортымызды холодильнигімізден алып, дайын болған обтяжкамызды осылай тортты айналдыра жағып шығамыз. Кондитерлік мешокқа салып, жағып шығамыз. Мен мұнда кремге қоңыр түс қостым, шоколадный түс. Сіздер өздеріңіз қалаған түстеріңізді қосып, цветін шығарып алсаңыздар болады. Мұндағы мендегі торт 2 бисквиттен құралған. Яғни сіздерде бір бисквитте мұншалықты биік болмайды. Бұл 2 бисквит. Сондықтан биік болып тұр. Сіздерде пісіргеніңізде бізде бисквитіміз мұншалықты биік болмады, көтерілмеді деп ойлап қалмаңыздар. Мен мұнда 2 бисквит дайындап алғанмын. Кремімізді толығымен жағып, енді тегістеуді бастайтын боламыз. Бетін тегістеп алдық. Енді шетін тегістейміз. Содан соң бетіндегі артық кремдерімізді алып тастайтын боламыз. Тортты өз қалағаныңызша оформление жасасаңыздар болады. Өте дәмді, нежный торт. Мінекей біздің тортымыз дайын. Сіздерге сәттілік қыздар. Біздің мінекей тортымыздың кесілген
ортасы осындай болады.